Бүгін Нұр Отан партиясы қалалық филиалының кезектен тыс 25-ші конференциясы өтті. Жиында тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың еліміздегі жетекші ұйымның 18-ші съезінде берген тапсырмаларының өңірде орындалуы мен жаңа жобаларды жүзеге асыру жайы пысықталды. Сондай-ақ облыстық конференцияға делегаттар сайланды. Халқа көмек еліміздегі жетекші партияның съезінде қолға алу тапсырылған әлеуметтік жобаның бірі. Жоба аясында табысы төмен көпбалалы отбасыларға қамқорлық көрсетіледі. Сондай-ақ мүгедек балаларды бағып баққан азаматтарға берілетін жәрдемақы 30%-ға артады. Семей в размере 20 000. Атаулы әлеуметтік көмек аясында әр балаға берілетін жәрдемақы 20789 теңгеге дейін артады. Бұған дейін ашық әкімдік қоғамдық қабылдаулар өтті. Түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Қазір бұл көмекті алуға құқығы бар отбасылар саны нақтылануда. 1 сәуірден бүгінге дейін 1071 өтініш қабылданды. 2000-нан астам адамға кеңес берілді. Қалалық құрылыс бөлімі басшысының мәліметінше, қазір шаһарда 12 көпқабатты үйдің құрылысы жүргізілуде. Бұл мақсатқа республикалық бюджеттен 6,19 миллиард теңге қаржы бөлінген. Пайдалануға берілетін 10 баспана тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшыларына арналған. Ал Зычиган кенті мен солтүстік шығыс шағын ауданында бой көтеретін 432 пәтерлік екі үй аз қамтылған толық емес отбасыларға берілмек. Егер де бұрынғы жылдары біз әлеуметтік осал топтарға кезекте отырған азаматтарға 200-300 пәтерден тапсырысқа беріп жүрген болсақ, ендігі де көріп отырсыз, екі үйдің құрылысын біз аяқтағаннан кейін тағы 4 үйді бастап жатырмыз. Яғни 1000-ға жуық кезекте тұрған азаматтар осы қолжетімді жаңағы үйге қолдарын жеткізетін болады. Бұл да партияның қамқорлығы деп білеміз. 10 жылдық арналған партияның жаңа бағдарламасы талқыланған съезде ауыл аймақты көркейту де ұмыт қалмады. Бұл ретте ауыл ел бесігі құтты мекен жобалары қолға алынады. Елді мекендерді дамытуға мемлекет 90 миллиард теңге бағыттайды. Жиында сондай-ақ партияның алдағы конференциясына қатысатын делегаттар тізімі бекітілді. Кезектен тыс съезде партия өз кандидаттарын ұсынатын болады. Бұл сайлау әрбір қазақстандыққа үлкен жауапкершілік пен азаматтық борыш жүктейді. Қанша айтқанмен қалып болып сайлаған мемлекет басшысының беделі, оның өзіне деген сенімі берік болады. Екінші жағынан өзі сайлаған басшының соңынан қалғы ерет, оны қолдайды. Сайлаудың уақытынан бұрын болуы еліміз үшін дұрыс қабылданған шешім деп ойлаймын. Президенттік сайлауға белсенді түрде қатысуыңызды шақырамын. Алдымызда тұрған көптеген жұмыстар бар. Жаңа айтылған мәселелердің баршасы партиялық жобалар болсын, асқада болсын, белсенді атқаруымыз керек. Гүлден Аюпова, Ербол Медғалиев, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы.